Мен қаласындағы бірнеше шағын ауданда салына бастаған балалар алаңқайларының құрылысы аяқсыз қалды. Мердігер белгіленген мерзімде құрылысты аяқтап үлгермегендіктен тапсырыс беруші келісім шартты бұзу туралы шешім қабылдаған. Жергілікті тұрғындар тұрғын үйлердің ауласын қалпына келтіруге арналған бағдарлама жүзеге аспай қала ма деп қауіптеніп отыр. Бұл мақсатқа бюджеттен 500 миллиард теңге бөлінген болатын. Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Мұнда жүру адам өмірі үшін аса қауіпті. Өйткені мердігер құрылыс материалдары мен арнайы техникаларды және металл құрылғыларды балалар алаңқайларына қалдырып кеткен. Жаяу жүргіншілер жолындағы қиматастардың сапасыз төселгені көрір көзге көрініп ақ тұр. Мамыр айында облыс орталығындағы 26 ауланы қалпына келтіруге кіріскен құрылыс компаниясы бұл нысандарды қазан айында тапсыруы тиіс еді. Мне же әлі қарты қыс түскенше не доделана, и ана жол тоже қыс түскенше әлі жөнделмеген. Ол қала қашан жөнделет белгісіз. Бәрімізде осы районда сол сұрақ мазандап тұр. Начали не так, как положено. Жап жақсы бастамеді. Осылайша аяқсыз қалады деп кім ойлаған? Ағаштардың бәрін кесіп тастап, жаяу жүргіншілер жолын жасады. Жолдың сиқы мынау енді. Өте сапасыз салынған. Әкімдік әр нысанға 30 миллион теңгеден бөлген еді. Алайда бас мердігер миллиондаған қаржы қаралған бұл жобаны толық жүзеге асыра алмады. Жұмысшылар мен құрылыс материалдарының жеткіліксіз екенін алға тартты. Жергілікті билік жағдайға түсіністікпен қарап, нысанды пайдалануға беру мерзімін ұзартып көрді. Одан соң битум жетпейді деген әңгіменің шеті шықты. Мердігер тамыз айында қажетті материалдар түгелдей құрылыс алаңына жеткізілгенін хабарлады. Ақыр аяғында міне тамаша басталған іс аяқсыз қалды. Подрядчик в зиму вошел. Мердігер түрлі мәселелерді сылтауратып, өз міндеттемесін дұрыс атқармады. Сол себепті құрылыс жұмыстары тоқтап тұр. Мердігер компанияны сотқа береміз. Подрядчик присутствовал, когда мы осматривали данный двор. Құрылыс барысын қадағалау кезінде мердігер бізбен бірге болды. Ол бәрін уақытылы жасап үлгереміз деп уәде берген болатын. Күн күрт суытып кеткендіктен енді ол еш мүмкін емес. Шенеуніктер бұл жобаның басығасына өз үстіне үлкен жауапкершілікпен қарайтын жаңа мердігер келеді деген үмітте. Олар қазіргі мердігерге нақты атқарған жұмыс үшін ғана ақша төлеген. Ардақ Айбарұлы, Вячеслав Ветлугин, Дмитрий Пыхтин, хабар 24, Өскеменнен.